Армысыздар, Ебес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы, бүгін көретіндеріңіз. Балаларды қорғау күніне орай дарынды оқушылар облыс әкімі атынан 100 000 теңгелік ақшалай сертификаттарға ие болды. Нәзік жанды әйелдерсіз тұрған аудан басшысы Ертістегі өлімге әкелген улану оқиғасының мән-жайымен бөлісті. Большая часть из пострадавших это люди из, можно так сказать, неблагополучной категории, да, граждан. Многие из них злоупотребляли спиртными напитками. Жазғы сән Павлодарда ағаштарды қырқа бастады. Жеті қазынаның бірі Павлодарда асыл тұқымды иттердің жарысы өтті. Бүгін халықаралық балалар күніне орай Ертіс Балафест фестивалі ұйымдастырылды. Шараға облыс әкімі қатысып, түрлі білім сайыстарында топ жарған үздік оқушыларды марапаттады. 62 зияткер 100 000 теңгеге ие болды. Бұдан бөлек өңір басшысы жұмыс сапармен қаланың бірнеше аудандарында аралап қайтты. Бұл биылғы оқу жылында түрлі беделді республикалық халықаралық білім сайыстарында топ жарған облысымыздың дарынды балалары. Бүгін олар үшін ерекше күн. Себебі тынымсыз дайындық пен қажырлы еңбектің жемісін көруде. Шараға қатысқан Әбілқайыр Сқақов олардың жоғары жетістерін атап өтіп, ізгі тілегін білдірді. Еліміздің болашағы өздерің сияқты білімді, тәрбиелі, өз алдына жоспар қоя білетін жастардың қолдарында. Сол себепте сіздермен бірге еліміздің болашағы жарқын болады деп сенемін. Ал біз әрқашан сіздерге барынша қолдау көрсетуге дайынбыз. Карина Рабе 11-ші сынып оқушысы. Биыл қазақ тілі пәнінен республикалық жарыста бағын сынап, екінші орынға ие болды. Өзінің білімділігімен университеттен грант жеңіп алған. Республикалық олимпиадада қазақ тілінен екінші орын алдым. Былтыр мен 10-ші сыныпта 10-ші сыныптың атынан қатыстым. Республикада 3-ші орын, 10-ші сыныпта 1-ші орын алған болатын. Бірақ осы жылда қиынырақ болды. Бірақ мен ренжімеймін 2-ші орын алған үшін. Салтанатты шараға қатысқан облысымыздың 62 дарынды оқушысы облыс әкімінің атынан алғыс хатпен және 100 000 теңгелік ақшалай сертификатпен марапатталды. Мерекелік шарадан соң аймақ басшысы өткен жылдың қыркүйегінде ашылған жекеменшік білім беру орталығына барып тыныс тіршілігімен танысты. Бүлдіршіндермен тілдесіп, мерекемен құттықтады. Бұдан соң жаңа балалар ойыны ашылған Қамзин 350 мекенжайына ат басын тіреп тұрғындармен жүздесті. Сегодня праздник большой. Поэтому дети наше будущее, и ради детей у нас большая программа по городу, по благоустройству дворов. Конечно, она не за один год, не за один месяц. Вот вы ждали, ваш двор ждал этого момента много лет, да? Поэтому теперь главное это беречь, сохранить, чтобы этим пользовались дети, мамы, взрослые. Осы пенсионерлердің атынан мен сіздерге бәріңізге алғыс айтам. Біздің қаланың мына үлкендеріне, областной әкімге, городской әкімге, осы балалардың керемет бүгін үлкен тойына осындай бізге сыйлық жасады. Соған сіздерге көп-көп рахмет. Енді мұндағы балаларға басқа ауылларға барып ойнаудың қажеті жоқ. Облыс әкімі мерекеге орай оларға бірнеше доп сыйлады. Арнұр Лисабекова, Серік Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Ертісте жет адам уланып өлген белгісіз сұйықтықты шаруа қожалығы бірінің аумағынан жеткізген. Ол туралы аудан әкім айтты. Көз жұмғандардың көбісі үйленбеген ішімдікке әуес жандар болған. Айта кету керек, адам өлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ертіс ауданы әкімінің айтуынша белгісіз сұйықтықты ішіп көз жұмған жет адамның барлығы жергілікті шаруа қожалықтарында уақытша еңбек еткен. Үстел басында пайда болған қауіпті сусынды да сол жұмыс орындарынан әкелген. Жапа шеккендердің барлығы жағдайы төмен отбастан шыққандар, көбісі ішімдікке әуес болған. Барлығының үйі бар, дегенмен де көбісі үйленбеген, отбасылары жоқ, ұлы мен әкесі де әйелсіз тұрған. Сұйықтықты шаруа қожалығы жұмыскерлерінің бірі әкелген. Аудан әкімінің айтуынша оларда ресми жұмыс істейтін 95 азық-түлік дүкені, 50-ден аса кәсіпкерде ішімдік сату лицензиясы бар. Суррогат алкоголь жасалуы мүмкін емес. Соңғы жылдары контрафакт өнімдері сатқандар анықталды. Ол адамдар заң бойынша жауапқа тартылды. Ағымдағы жылы жүйелі бақылау аясында біз мұндай деректерді байқамадық. Бұған қатысты жұмыс күшейтілді. Айта кету керек, полицейлер жет адамның өлімі дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Сол отырыста болған 8-ші адам қауіпті сусынды ішпеген.
Бибі Нұрхамет қызы Серік Қонақпаев, Ербес телекомпаниясы. Павлодар ауданында полиция лейтенанты жанып жатқан үйден зейнеткер әйелді аман алып шықты. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Ал оның демеушісі Керемет сантех дүкені мамырдың 10-нан маусымның 10-на дейін арнайы шараны қолға алған. Ыстық мамыр аясында барлық сантехникамен жуынатын бөлме жиһаздарына 30% жеңілдік қарастырылған. Мұнда сіздерге ұзақ жанатын қазандықтар, монша пештерін, пеш мойындарын, демалысқа арналған мангал, гриль, барбекю құралдарын ұсынады. Мамырдың 31 түнгі 11-де Павлодар ауданы Новоямышев ауылында учаскелік инспекторға үй өртеніп жатқан тура хабарлама түседі. Ол оқиға орнына дереу келіп, жалынның шатырға есіктер мен терезелерге жайылғанын, сол арқылы үйден шығу жолдары бұғатталғанын байқайды. Және көршілердің көмегімен үйдің ішіне еніп, 58 жастағы үй иесін ес-түссіз жатқан жерінен тауып алып шығыпты. Іштей ең бастысы әйелді құтқару, өмірін аман сақтап қалу деген ұстаным болды. Өзім туралы мүлдем ойламадым, бірақ ауыл тұрғындарының көмегінсіз жалғыз көмек көрсете алмас едім. Оларға үлкен рахмет. Метеді полиция лейтенанты. Осындай қарапайым, кішепейіл азаматтарымыз көп болсын. Жарайсыз. Жаңа ақшам ауданының коммуналдық жүйесі қаншалықты мықты. Жергілікті парақшалардың бірінде пайда болған мына бейнеде автор осындай сауал жолдаған. Айтуынша апат Достықта орын алуда. Бейнеге қатысты әкімдіктің ресми парақшасынан жауап берілді. Достық ықшам ауданындағы тұрғын үйлерді жылу желілерімен қамтамасыз ету барысында сақтандырғыш шүмек зақымдалған. Қазіргі таңда сол жерде мамандар жұмыс жасауда. Ақауын жойған соң қайтадан ыстық суды жібереді. Достық ықшам ауданында желілерде ақау жоқ. Ербес телеарнасының ресми парақшасында күнделікті сауалнама жалғасуда. Бүгін оқырмандардың ағаштарды бұталауға қатысты ойларын білген едік. Көбісі коммуналшылардың тез әрекет ететіндігін жазса, басқалары кесілген бұтақтар сол жерден әкетілмей жатып қалады дейді. Арасында мүлдем келмейтіндер де бар. Павлодарда балаларды қорғау күні ауарайының қолайсыздығына қарамастан ауқымды көлемде аталып өтті. Кімдер қандай мереке ұйымдастырды? Шағын үзілістен кейін. Қазір жарнама. Құрметті павлодарлықтар мен қала қонақтары, сіздерді Микс Косметикс парфюмерия және косметика дүкеніне шақырамыз. Бізде парфюмерия мен сәндік косметиканың әр алуан түрлері ұсынылған. Шашқа арналған кәсіби косметика, тұрмыстық химия мен үйге арналған тауарлар. Бізде сіз бағалы клиент картасын сатып ала аласыз, және 5%-дан бастап 25%-ға дейін жеңілдіктерге ие боласыз. Мерзімі шектеусіз, кез келген сомаға сыйлық сертификаттары мен Каспирет арқылы тауарларды бөліп төлеуге алуға болады. Қазіргі таңда көптеген тауарлардың құны шарықтап тұр, кейбіреулері тіпті ұдайы өсуде. Бүгін әріптесім бизнес жаңалықтарында жиһаздардың бағасына шолу жасады. Арнагүл, диван төсектер қай өңірде қымбатырақ екен? Рахмет, Бибінұр, армысыздар. Жиһаз бағасы жылына орта есеппен 13%-ға өсті. Маңғыстау облысында 2,5%-дан, Түркістан облысында 37,13%-ға дейін. Біздің облыста да бағаның 17%-ға айтарлықтай қымбаттауы байқалады. Диван төсектерінің құнының ең көп өсуі
15,8%, шкафтар 13,2%, жатын бөлмелер 11%-ға қымбаттады. Бұл ретте қазақстандықтар жиһаз бағасының кезекті өсуін күтуі керек деп хабарлайды Хабар 24. Өнеркәсіп 70-80% ресейлік шикізат импортына тәуелді. Рубльдің өсуі материалдар бағасының 30%-ға өсуіне әкелуі мүмкін. Жалпы өндіріс көлемінің 1/3-ге жуығы Алматыға тиесілі. 7,4 миллиард теңге. Павлодар облысында 1,8 миллиард соманың өнімі өндіріледі. Демалыс маусымы жақындап келеді. Көптен күткен жазғы кезеңді қалай жақсы өткізу керектігі туралы қазірден бастап ойлану керек. Бұған Анара Компани ПВ туристік компаниясы көмектесуге дайын. Павлодарлықтар Алакөлге барып, ұмытылмас әсерге бөлене алады. Жаз мезгілінің рахатын сезініп, жылы суға түсіп, жағажайда жатып, барлық проблемаларды ұмытуға болады. Сонымен қатар Алакөл емдік қасиеттерімен де танымал. Ембалшықтың бірнеше түрі сіздің денсаулығыңызға оң әсер етуі мүмкін. Турқыны 70 мың теңге. Сомаға жатын орны бар ыңғайлы автобуспен барып келудің жол ақысы. Демалыс үйінде тұру және күніне 3 рет тамақтану кіреді. Демалудың тиімді мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Алғашқы сапар 14 маусымда. Валютаға тоқталсақ, бүгін айырбастау пункттерінде доллар 430 теңге, евро 456, рубль 6 теңге, 45 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы. Сау болыңыздар. Коммуналшылар жол бойындағы ағаштардың жапырақтарын қырқып, әдемі геометриялық композицияларды орындауға кірісті. Биыл бұтақтарды кесу жұмыстарына 140 миллион теңге бөлінген. Толығырақ алдағы сюжетте. Бүгінде Малайсары Батыр көшесінде орналасқан жасыл желектерді әсемдеуде. Сондай-ақ мұндай геометриялық композициялар Ломов, Камзин, Естай және Лермонтовта пайда болады. Қалада аталмыш жұмыстармен екі мердігерлік ұйым айналысуда. Бұдан бөлек, олар шөп шабу және ағаш бұтақтарын кесуге жауапты. Күнделікті біздің бөлім мамандары қаланы аралайды. Бақылау жұмыстары әрдайым жүргізіледі. Жұмыстарды атқару барысында біз экология және биология мамандарымен ақылдасамыз. Кейін мердігерге тапсырмалар береміз. Сондай-ақ аталмыш жұмыстар саябақтарда жүргізіледі. Күнделікті Павлодар көшелеріне 80 адам шығады. Оған бюджеттен 140 миллион теңге бөлінді. Ағаш бұтақтарын әдемілеу жұмыстары қараша айына дейін жалғасады. Айтмұхамбет Айғожа, Дмитрий Моисеенко, Ербіз телекомпаниясы. Жолаушыларды салонда карточкалық төлем жүйесі жұмыс істемесе, қоғамдық көлікті қалай пайдалану керектігі қызықтырады. Көрермендердің айтуынша, олар әрқашан қолма-қол ақшаны өздерімен бірге ала бермейді. Мәселені бейнеге түсіріп, мобильді қосымшаға жіберген. Кезек келесі топтамада. Бірге көрейік. Пожалуйста, села в трамвай в Семерку. Карточная система не работает. Если бы не было налички, на чем надо было добираться? Решите, пожалуйста, этот вопрос. Будьте любезны. Руководство города. Вот идет работа вовсю для прокладки вот канализационных труб. Они шли от начала от Ленина и вот дошли до этой Казахстанской улицы. Понимаете? А мне сказали, на Абайке не будут делать. Вот такие дела. Назарбаева 81, Назарбаева 75. Нет спортивной площадки. Сделайте, пожалуйста, спортивную площадку на месте старого газгольдера. И поставьте освещение, потому что во дворах очень темно. И уберите эту горку, чтобы пока дети не покалечились. Здравствуйте. В Акимате пишут, горячие воды дали. Дачный микрорайон, Камзина 350. Где горячая вода? Где? Это холодная вода. Здесь даже голову не помоешь. Где горячая вода? Где? Это холодная вода. Камзина 92. Вот с этих колодцев к нам кличет вода. Прямо в подвал. Уже третий день. Звоним в теплосети. Они сбрасывают трубку или говорят, это не наша работа. Вчера приезжали, пока пошились и свалили. Вон вода, полный подвал воды, горячей воды. Это по телефону бросают труп, не хотят слушать.
Бамблби трансформера, Буба және Ковбой Вуди бүгін Гагарин саябағында кішкентай павлодарлықтарды мерекемен құттықтап, естен кетпес шоу бағдарламасын ұсынды. Балалық шаққа саяхатты Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы ұйымдастырған еді. Жамбырлы күн көңіл көтеруге еш кедергі болмады. Павлодардағы орай бүгіл көңіл көншітпейді, бірақ соған қарамастан Гагарин саябағындағы нағыз думан бүгін балалар үшін дәл осы жерге өздерінің сүйікті мультфильм кейіпкерлері мен кино кейіпкерлер келіп, балалар үшін нағыз көңілді атмосфера сыйлап жатыр. Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы биыл басты балалар мерекесін ерекше сипатта атап өтуді ұйғарыпты. Саябаққа келген кішкентай бүлдіршіндер өздерінің сүйікті кейіпкерлерін көреміз деп мүлдем ойламаған еді. Сол себепті эмоцияларын жасырмады. Буба мен Ковбой Вуди ортаға би билеуге шақырғанда балалар қуана келісті. Ал Бамблби трансформері жеткіншектер түгелі ересектердің өзін таң қалдырды. Бұл Вуди күшті персонаж болған. Тағы да Искорка күшті персонаж. Балаларды құттықтаймын. Саябаққа келдім. Персонаждар келді. Робот маған өте ұнады. Қазақстанда алюминий тотығын шығаратын жалғыз кәсіпорынның әр қызметкері үшін әлеуметтік маңызы бар шаралар үлкен жауапкершілік. Бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Алюминий Қазақстан әрдайым қолдап, қоршап жүреді. Балалар біздің болашағымыз. Балалар үшін балалардан үлкен үміт күтеміз. Сол балаларға арнайы бүгін парк Гагаринде мереке тойлап жатырмыз. Күннің суығына қарамай. Сол балаларға тілейтін зор денсаулық, ауырмасын, ортамызда болса ойнап күліп жүре берсін. Компанияның мерекелік шарасы бұнымен аяқталмады. Мейрамға орай балаларға қызықты конкурстар ұйымдастырылып, тәтті сыйлықтар ұсынылды. Ержігіттер ойыншық көлік тізгініне отырса, кішкентай ханшайымдар үшін саябақта аквагрим жасалды. Тархан Бекешев, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарлық балақайларға Малком компаниясының қызметкерлері сүт мерекесін өткізді. Шара дәстүрге айналған. Қаладағы үлкен жұмсақ сиыр балаларға сыйлықтармен және тәттілермен келді. Бүгін салауатты өмір салтын насихаттайтын және сиырымен суретке түскісі келетіндер көп болды. Павлодарда Малком компаниясы бірнеше алаңда мереке ұйымдастырды. Балалардың күлкісі мен көңіл көтеруінің себебі екеу. Балаларды қорғау күні мен дүниежүзілік сүт күні. Бұл мереке Малком Павлодар жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен тікелей байланысты. Өйткені біз тек ересектерге ғана емес, әрине балаларға денсаулық пен белсенділік беретін табиғи сүт өнімдерін шығарамыз. Мереке акция өткізіп жатқанымыз бірінші жыл емес. Біз бүлдіршіндерді құттықтап, Малком Павлодар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен дәмді сыйлықтар жасаймыз. Нағыз мереке сиыр тәттілерді тарата бастағанда басталды. Сыйлық барлығына жетті. Кейбіреулеріне Малком логотипі бар шарлар ұсынылды. Компания бірден екі мерекені тойлау дәстүрі жалғасын табатынын айтады. Тархан Бекешев, Артем Клеван, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Павлодардағы өмірлік қиын жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығының тәрбиеленушілері де өздерінің басты мерекесін кең ауқымда атап өтті. Шағын концерт ұйымдастырылып, жомарт жандар оларды түрлі тосын сыйлармен қуантып жатты. Мұнда өмірде түрлі қиын жағдайға тап болған, жетім және атана қамқорлығынсыз қалған 3-тен 18 жасқа дейінгі балалар уақыт жатырады. Тағдырдың түрлі тосын сыйына қарамастан олардың болашаққа деген сенімі мол. Бүгінгі мереке атаналар мен ересектерге әлемдегі ең бағалы әрі құндысы балалар екенін еске салады. Балаларда бақытты балалық шақ пен лайықты болашақ болуына біз бен сіз жауаптымыз. Оларға атананың ықыласы мен махаббатынан басқа ештеңе керек емес. Балалар ересектермен бірге ән салып би билеп көңіл көтерді. Айта кету керек, шара соңында оларды мерекелік түскі ас пен көптеген тәтті сыйлықтар күтіп тұрды. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарда жаңа спорт залының тұсауы кесілді. Бұл мөлтек аудан тұрғындары үшін көптен күткен жаңалық болды. Жаңа ғимаратта енді 50 балаға дейін шыныға алады. Қала басшысы Асайын Байханов жеткіншектерді балаларды қорғау күнімен құттықтап, спортта жетістіктерге жетуін тіледі.
Турайгыр 18 мекен жайында орналасқан ғимарат бұған дейін қанырап бос тұрған. Жақында мұнда 17,7 миллион теңгеге күрделі жөндеу жасалып, енді балалардың игілігіне беріліп отыр. 7-ден 18 жасқа дейінгі балалар мұнда жауынгерлік жекпе-жек спорт түрлерімен тегін айналысалады. Былтыр біз осы ғимаратты қабылдадық та, бюджеттен қаражат бөліп, күрделі жұмыстарды атқардық. Соның нәтижесінде бүгінгіні осы спорт орталығы ашылып жатыр. Бұл спорт орталығы балаларға, тек қана балаларға арналған. Бұл жерде қазақша күрес, дзюдо, грэплинг деген түрлі-түрлі күрестермен балалар шұғылданады. Сондықтан бар балаларымызды, енді жастарымызды, жасөспірімдерімізді осы бүгінгі мереке күнімен құттықтаймын шын жүректен. Жастар біздің болашағымыз. Ғимарат ішінде 10 шақты тренажерлар орнатылған, жаттығу залы, жуынатын және киім ауыстыратын бөлмелер бар. Қазіргі таңда балаларды қабылдау жүргізілуде. Маусымның 10-нан кейін мұнда білікті жаттықтырушылармен шынығу жұмыстары басталады. Айта кету керек, қала бойынша мұндай тағы 8 клуб бар. Екеуі Кенжекөл мен Павлодарская ауылында. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбетте келіп үлгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратпен бөлісесін? Иә, сәлеметсіз бе, Ертіс баскетболшылары шешуші матчта жеңіліс тапты. Нәтижесінде Ақтау клубы ел чемпионатының қола жүлдегері иегерлері. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Ақсу клубының аяқ топшы қыздары Қазақстан чемпионатының финалдық кезеңіне шықты. Семей қаласында 2007-2008 жылғы спортшылар арасындағы матчтар өтті. Бұл турда жерлестеріміз жарыс қожайындарын 4-0 есебімен ұтты. Кейін Қайраттан жеңіліс тапты. Соңғы ойында Жетісу ұжымын ойсырата ұтты. Ал спорт сарайында көркем гимнастикадан Әсел Мұстафина жүлделері ойнатылды. Жарысқа ең кіші жас топтары қатысты. Бұған қарамастан барлығы жоғары дайындықпен келіп, өздерінің сәнді костюмдерімен ерекшеленді. Әзірге бапкерлердің нұсқаулығынсыз қиындау. Бұл бастаушы спортшылардың алғашқы жарысы. Жарыс балаларды қорғау күніне орай ұйымдастырылды. Биылда балаларға арналған 2008 жылға дейінгі балақайлар қатысты. Олардың өзі спорт шеберіне үміткерлер атағына күреседі. Сондай ақ балаларға екі аймақтың гимнастары қонаққа келді. Нұрсұлтан және Семей балақайлары жоғары деңгейде дайындалған. Жалпы 350 спортшы тіркелді. Олар топтық және жеке тәртіптеме бойынша медаль үшін таласты. Бұл алғашқы жарыс болғандықтан қателер шығып жатады, бірақ та келесі маусымда олардың тәжірибесі өседі. Көбісі Қазақстан чемпионатына қатысады. Сол себепті біз олардың өнерін жіті бақылаудамыз. Жарыс қорытынсы бойынша облыс құрамасы жасақталады. Алғашқы дода көз мезгілінде жоспарланған. Алнұртан Идрисов Қазақстан чемпионы атанды. Алматы қаласында спорттық гимнастикадан жеке ел біріншілігі мәресіне жетті. Жерлесіміз көп сайыста топ жарды. Сондай-ақ үздік үштікте біздің Роман Хегай де бар. Сақина Белтемір тәртіптемесінде Нұртан алтынмен қатар екі күміске ие болды. Күші топта Артем Ковалев және Роман Маменов жүлдегерлердің қатарынан көрінді. Бұдан бөлек Павлодар боксының ардагерлері ауқымды жарыс ұйымдастырды. Павлодарлық ардагерлердің нұсқаулығын мұндай жарыстарда есту үлкен арман. Кәсіби спортшылар бапкерлік мансабы кезінде көптеген чемпиондарды дайындап үлгерді. Қазір бизнес, мемлекеттік қызмет және басқа да салада жүр. Бірақ бокс жарысына уақыт тауып өткенді еске алуға қуана келеді. Турнир у нас этот. Жарыс дәстүрі ол 1984 жылда ұйымдастырылып келеді. Ең алғашқы Бабиков Владимир өткізген. Жыл сайын демеушілер көмектесіп отырған. Қазір спорт департаменті жәрдемдесіп жүр. Бүгінде бокстың дамуы тоқтаған жоқ дейді сарапшылар. Ақсақалдар бала үшін бұл спорттың пайдасы зор екендігін атап өтті. Бұл спорт түрмен айналысып жүргендердің достары көп болады. Ата-аналар балалардың мінезі жақсы жаққа өзгерген туралы айтады. Оқуға да олар тиянақты қарай бастайды. Себебі бұл спорт тәртіпке үйретеді. Алда өрендер тағы бірнеше рет шаршаланға шығады. Жеңімпаздарға сыйлықтармен қатар мадақтамалар табысталады. Чемпиондар қалалық команданың сапына ілігеді. Жас зияткерлер жаттықтырушыларына қарсы партия өткізу мүмкіндігіне ие болды. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай шахмат шебері Валентин Захаров өз комбинацияларымен бөлісті.
Бір уақыттық ойын шарасын шахматшылар жыл сайын тағысызана көтеді. Паладарда аталмыш шарыстар аса танымалдылыққа е. Соңғы рет 4 жыл бұрын өткен. Ол кезде Елнұр Дейнешев тәжірбиелі қарсыласынан ұтылған. Бір уақыттық сайыс қайта ұйымдастырылып отырғанына қуаныштымын. Бұл жолы мен қарсыласпен тең түстім. Әрине, тәжірибенің көптігі байқалды. Жеңіліп қаламын деген қобалжуым болды. Шеберді 25 өрен партияға шақырды. Көбісінде разрядтары бар. Зияткерлердің басым бөлігі Валентин Степановичтің сабақтарынан бастаған. Олардың бірі оның немересі Степан Луцик. Атасына қарсы түрлі комбинацияларды қолдануға тырысты. Алғашқы жүрістен ойын жақсы басталды, кейін шабуыл кезінде кішігірім қателікке бой бердім. Бір уақыттық сайыс 2 сағаттан аса өтті. Жас зияткерлер шеберден қалғысы келмеді. Әрбір жүріске мән беріліп, нәтижесінде 5-еуі тең түсіп, тағы 4-еуі шеберді ұта алды. Руслан Абдырашев, Адлет Омарбек, Эльсид Эльмурзиев және Степан Луцик олардың қатарында. 18 жарым және 6 жарым есебімен тәжірибелі Валентин Захаров жеңіске жетті. Баладарлық жастар ата-баба дәстүрін жалғастырып, құмай тазы өсіруде. Айтуларынша, ит жігіттің жеті қазынасы. Бұл ретте өңірімізде тазылар жарысы да жүйелі түрде өтуде. Итбегілік бабадан қалған асыл мұра, бірақ жастар арасында аса танымал дәстүр деп айту қиын. Әйтсе де, ұлттық спорт түрлері жанданып жатқанда құмай таза асырап, жарыс өткізу де Павлодар өңірінде белең алуда. Шах атамында өткен дүбірлі сайыста итбегілер мықты дайындықпен келген. Бұл сайыста көк тұйғын құмай таза бәрінен де жүйрік болды. Есімі көк тұйғын болады, бұның мінезі өте алғандай. Сабырлы осындай. Жарысқа барғанда бәрінде ештеңе алаңда май сер жігіттер ұстайды осы қазақтанда не тазын дәріптеп болашаққа мысалы таз ғой бұлар алтын сияқты. Қазақ атадан қалған мәдени дәстүрін ешқашан жоғалтпаған, бүгінде итбегіліктен түрлі жарыстар өтіп жатыр, алайда оның деңгейі одан да жоғары болуы мүмкін. Өнер қолдауды қажет етеді дейді итбегілер. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Алпауыт сайтындағы хабарламаға сәйкес, маусымның екісі, Академик Шөкен 141, 143, 145, 147, Ломов 142 және Катаев 50-54 мекен жайында орналасқан тұрғын үйлер. Түскі сағат 15:00-ден кешке дейін жарықсыз қалады. Бұл аралықта мамандар трансформатордың жоспарлы жөндеуін өткізеді. Бұдан бөлек Алпауыт сайтында электр құралдарының жоспарлы жөндеуіне байланысты. Академик Сәтбаев көшесі, Есенәлиевтен Толстой аралығы және Максим Горький 29-31 мекен жайындағы көпқабатты үйлерге жарық беру таңертеңнен кешкі уақытқа дейін тоқтатылады. Сондай-ақ, маусымның екісі, Лесозауыт ауданындағы тұрғын үйлер электр құралдарының күрделі жөндеуіне байланысты таңертеңнен түскі уақытқа дейін жарықсыз қалады. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа және Бибинұр Хамитқызы, жақсы күндерде жолыққанша.